Өйткені қалай не жалғандыру жүру керек? Аруаққа жалғандыру үшін бірінші ол әкешеден бастады. Осын біз осы қаншама нәрсені жазып айтылып жатқанның бәрі сол аруаққа жалған жүйесі ғой. 30 кітап жазылды мінекей қазір, иә. Ал соның барлығын енді қарасаң, соның ішінде ол Құранның үні тұр. Аруаққа жалғану үшін қазір сен Құранды оқымайтын болсаң, қазақшасын аруаққа жалғана алмайсың. Саған аруақтың салы тапсырма түсті Құдайдан. Сендер оп епті тастамайсыңдар деді дедім. Егер де сен соны жоқ, мен керек жоқ, мен оның бәрін мен орысқым жек көрем деп сен алып тастасаң, сен болды аруаққа жалғана алмайсың. Белгілі. Өзіңнің қана тағдырыңа байланысқан жалғансың да, сен арғы әлемдік жүйеден ажырайсың. Өзің-өзіңнен, сен жоқ, мен ана латын тілі болмайды деп саған ескертіп алды біз арқылы, енді сен сонда да сен жоқ, мен латын таңбасын жақсы көремін дейсің бе, сен алып тасталасың. Сосын ол неге? Ол сенің бұрынғы, сен анау тұрған, сен Нақшбайын дейді жақсы көрдің, сен бұрынғы әулілерді жақсы көрдің, имам ағзам жоқ сұрың, оны ешкім жек көрдеп отқан жоқ. Бірақ сен бүгінгі күнге сай, сен Құдайдың берген хабарымен жүруіңе сен міндеттісің да мінекей. Өйткені Құдай оның өйткені оның бәрін арада қарама қарсылық түсіп кетті, теріс ой болып кетті. Әркімге Құдай бүгінге сай, сен тағдырыңа сай саған хабар береді. Енді саған хабар беретін сен дәрежең төмен. Сен өзің тікелей ол хабарды ала алмайсың. Бірақ ол саған керекті хабар. Сондықтан соңдерге хабарды жеткізсін деп Алла Тағала біздерге бір еркіндік, бір кеңшілік берді да. Яғни мысалы қазіргі мен осы жеткен жағдайым, мен оған лайық емеспін. Шынды айтқан. Алла Тағаланың қазір маған берген нәрсесіне мен лайық емеспін. Себебі неге? Мен өткен өмірін білемін ғой. Мен қана арам жедім, күнә жасадым, солай жүрдім ғой. Бірақ Алла Тағала маған қазір осындай дәрежені халыққа білім беріп жатыр, беріп жатыр, көрсетіп жатыр, сұрағыма жауап беріп жатыр. Мен кейде өзіммен өзім ойлаймын, мен лайық емеспін деп. Бірақ енді сол лайық емеспін Алла Тағала мені алып кетті деп айта алмаймын. Өйткені ол аманат. Себебі мен ол кім үшін істеп жатырмын? Ол сен үшін де емес, мен басқа біреу үшін, мен өз ұрпақтарым үшін күресіп жатырмын. Өйткені маған көрсетіп қойды ұрпағым болашағын. Егер де мен қазір осыны істемейтін болсам, мен осылай жүрмейтін болсам, мен ертең 2-3 атадан кейін менің балдарым тұқым қалмайды. Көрдің ба? Мен тұқым берген деген тұқым жоғалып кетеді. Сондықтан не істеуім керек? Мен балаларым 77 атаған сен маған оның өзі хабар келді, 77 атаған сенің ұрпағың тарайды деді. Егер де осы меңгерсең деді. Ал енді мен соған мен меңгере аламын ба, меңгере алмаймын ба? Өйткені мен қазір өзімді өзім, мен әулемін кереметтім десем, бәрін жоғалтып аламын. Сондықтан оның бәрін алып тастау керек та. Қалайда сен халықтың құлысың, саған берілмес сен ең төменсің. Сондықтан қазір мені боқтамайтын адам жоқ, жас балада боқтайды, алауды сөкпейтін адам жоқ. Мен не қыламын оны? Бәріне күлемін де отырып қоямын іштей. Жақсы. Бұл міне оның бәрі неден бар? Бұл неден бар? Сенде егер де жетелік саналық болып сен өскен сайын, сенде керісінше биіктеу емес, төмендеу болады мінекей. Кім өзін төмен ұстайды, соны кезінде ғисапарымыздан айтып кеткен. Сендер ана бір балдарды айтқан, сендер кетіндер деп ана пайғамбардың қасында жүрген. Орысша бар ғой, орысша. Иә. Орысша кейде бір сөздер нақты келеді да. Истинное величие начинается с осознания своего ничтожества. Міне, ешкім емесің. Сен ешкім емессің. Иә, ешкім емес екеніңді түсінген сайын сен сонда сен жетелі саналы болғансың. Ал сенде көкірек мен деген ұрып тұратын болса, онда сен керісінше оның бәрін айлығансың. Міне осылай түсінуге болады да міне. Сондықтан қазір не деп, мына көріпкелдік қасиет дейді, тектілік дейді. Қасиеттің өзі қазір қасіретке айналып алған. Ол қандай жағдай? Ана қасиеттілерің мен бірінші осыған мен жолыққанда өзім жаған қаншама 40 жыл отасқан әйелім, енді қаншама өттік, бала өсірдік, ұл өсірдік, сөйтіп жүріп енді әйелімді мен өзім жетеледім ғой енді. Шариғаттың мынау болады, мынау осы қасиет жетті. Тіптен Африкадағы тұрған суретіменен қыздар соның итіне дейін суреттеп тұрып, оның өміріне дейін суреттеп, әкесі қандай екен сонда хабар алып беретін онда. Сөйтіп тұрып айналып келген кезде маған айтты, сен алжығансың, қарсы шықты да. Неге деген, сен мен айтқаныммен жүруім керек. Айналайын, сен шариғат қыныш, шариғатқа ғана мойынсыншы, басқа ештемені керек жоқ. Шариғатта неген әйел еркекке сәзе жасай керек қой. Сен менің айтқаным жоқ. Сен осы уақытқа дейін мына осы Алла Тағала сол менің жетілгенім болсын, сен құлағыңнан сүрген жоқ болсаң десем, жоқ дейді. Қазір уақытта сенікі дұрыс емес, атам маған айтып тұр дейді. Бұл не? Қасиет осындай қылады да, ана қасиеттің кезде қазіргі жас балаларды мынау бұрған, мынау ол да қасиет мысалы.
Құранды жаттап алу, анау имам болу. Осының қара жастар ғой енді. Осылардың бәрі қасиет, қасиет, қасіретке айналып атты. Бұлардың бәрі енді керемет кісі болып кетті мінекей. Есіңіз кім дедіңіз? Менің есімім Зәуреш болады. Зәуреш, Тараздан хабарласып тұрдың дедіңіз бе? Иә, сіз қайықта тұрасыздар сіз? Біздерге Астанадамыз. Біздер қазір сұхбат жазып отыр едік. Сіз мен телефон соғып қалдыңыз. Қасымда мені Тоқберген аға отыр. Біз сұхбат жазып отырмыз. Сұрақтарыңыз болса, айтуға болады. Сіз айтқанда, мен де ойладым, енді былай орысша айтқанда өзің жақсы түсінесіз, родовая карма ма, бұл неліктен, осындай деп, ана, осындай жағдай болған екен елдерде, не ғыбатырда, не бол сендерге деп. Е, жағы, бірақ сізбен тоқталып жатты ғой, енді Алланың сіз Аллаға қарсы келмейміз енді деп. Сол. Дұрыс, өткен арасында мен деген бұл кісіні іздеп тапқаным, мен бауырларым қайтыс болып, сондықтан ізденіп, осында енді насихаттау, ата жол насихаттау жолда жүрмін қазір. Бірақ енді деген енді екі бауырым кетті, үшіншісін аяғын сындырып, қолыма ұстатып кеткен жағдай болды. Сосын мен іздеп жеткенде, мұнда енді ата жолда айтып жатыр, мұнда Тоқберген аға да, қасындағы адамдар да, жеті атадан тағдыр үзілген қарғыс бар деген сияқты. Соны деген мен жаңағы олардың қамшысын өтіп, өрісімді дұрыстап, қазір Құдайға шүкір, ауыз біршілік, берекелік әулетке кіріп жатыр. Жарай, жақсы, неғып жатырсыз? Дұрыс, жақсы, мен Тоқберген аға айтып отырмын. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы, рахмет, аға. Сау болыңыз. Аға, енді осы мен сияқты осылай келген ғой, сұрап отырмын. Енді былай да, мынау осы қазіргі біздің айтып отырған тақырыбымыз, мына тектілік пен қасиет деген. Қасиет қалай дамылайды, тектілік қалай бізде соны біз арша аламыз деген сияқты, тектілік қалай тектілік боламыз, қалай қасиетті боламыз деп. Қасиеттің бәрі осы айналып келгенде осы екі бағыт қой. Қазіргі мына отырған біздің ел білік, мына өнер, білім, біз мына экономиканы, шаруашылығын, инновация жасаймыз, осылардың бәрі немен байланысты? Бұлардың бәрі қасиет. Мінекей. Бірақ сол қасиетті әбіліс өзінің несіне бұрып алғанда басқаруын алып алған. Қазір біз бәріміз қасиетімізді, сол қасиетіміз енді не болды? Әбіліске айналған сол қасиетіміз біліміз. Біліміз, осы өзің көзқарасымыз, өмірді түсінуіміз бәрі осын қасиет қойынды. Осын өмірді меңгеріміз, өнер, қылым, осыларың бәрі қасиетін айналып келдім. Қасиеттен туындайды да, сол қасиетіміз қазір бізге қасірет болып жатыр да. Біздің осы ауыл шаруашылық өндіріп жатқан, өнімдерді өткен қасиет қойынды. Қаншама нәрсені біз қолдан жасасам ғынымы деген бар, сол біз не? Адамдығымызды, тектілігіміз неден тұрады? Тектілігіміз біздің адамдықта тұр. Мінекей. Адамдығымызды жоюға қасиет мына жындармен байланысты, тектілік адамдылықпен байланысты. Міне, осы екеуін ажырата білу керек та. Осы жаңағыдай енді сұрақтарын туындап жатқандардың бәрі осы қасиетіміздің біздің қасіретке айналғаннан бұл. Осы сондайға түскендердің бәрі осылар қасиеттілер. Құшақ кетеді да, қасиеттілер қандай? Ол қасиеттің соңында білімнің, өнердің, әртүрлі өмірдің соңында тіршіліктің жолында тек ұмытып кеткен да. Тектілік туралы, адамдылық туралы бізде ешқандай дегенің бәрі жабылып қалған. Мына кісіге Зәуреш. Енді иә, Зәурешке сол қалай тоқтатады дегенде, енді қазір олар бұндай жағдайда бәрі маған да хабарласады. Мен сізден кеңес алайын деп едім деп. Айналайын, сен неге ненің көрінесің? YouTube-тен біз көріп едім. Сен YouTube-тен көрсең, сол 200-дей бейне жазба бар. Сен басын аяғынан көріп деді. Жоқ дейді, мен оның бәрін көріп отыруға уақытым жоқ дейді да. Ондай болатын болса, мынандай жағдай бар да, бір ғұламадан келіп айтыпты бір. Сіз дейді, маған Құранды түсіндіріп беріңізші депті да. Мен соған зік бердім сізден деп. Сосын ғұлама тұрып айтты. Жарайды депті, мен сені құрамаған. Сен маған қиямет қайымға дейін өмір бер депті. Иә, мен қиямет қамырға дейін өмір бер, соған жететін маған денсаушылық бөл, мен саған соң қиян Құран түсіріп берейін деген ғой. Бұл да сол сияқты ғой, мен 18 айналайын, сен 18 жылдан бер зерттеп, тәжірибеден өтіп, солардың бәрін мен саған телефонмен қазір 18 минутте түсіндіре аламын ба мен? Осының бәрі Құранда тұр ғой, мың сарайдың есігі, мың күнәні жеңудің бесі әлиф, ләм, мим деп қойғанда міне, бірақ сөзбен. Алла тағала соның ішіне сыйғызып қойған. Сендерді жаратқанда бол деген бірақ сөзге сыйғызам дегенде,
Біз енді құдай емеспіз ғой ондай. Сен қанша мен өмір тәрбиемді мен бір сөзбен саған бере алмаймын. Бірақ енді бұнда не еді? Біз қанша соны жоғалтқан нәрсемізді енді құдай, әруақ деген бұл тағдыр сенің соны түсініктерің бәрі бір әулиенің әруағында тұрды. Сол әруағын Алла Тағала саған жалғап жіберсе, сен уақытын санаң ашылады да, сен соның бәрін өзің оқып отырып, ой мынаның бәрін мен білемін ғой дейсің. Мен көрдің ба? Сондықтан сенің жүрегіңде жоқ затты сен ешқашан да түсіндіре алмайсың. Түсіне алмайсың. Сен мейлі қандай дәрежеде бір, сен қарамат білімді бола бер. Мысалы, елбасымыздың жүрегінде жоқ қой ата дәстүр деген. Жоғалтып алған. Жоғалтып алғаннан кейін осыны түсіне алмай отыр ғой. Егер елбасымыз осыны түсінетін болса, біздің Назарбаевтан артық әлемде әулі болмас еді да. Өткен қазақ халқын мынандай шаруашылықтан алып шыққан, ол рухани жағдайды көтерді. Керісінше рухани жағдайды ең төмен дәрежеге түсірді. Міне, осы ел билеушілер қазақты ең барынан ажыратып, Қытайға да бәріне де қазір байлап беріп отыр да. Тіптен мына жәндіктік тұрғыдағы Қытайлар қазір қазақты басынып отыр. Басынып отыр. Қан мен сендер шошқаның етін жегізем, сендерді Қытай тілінде сөйлетем деп отыр. Мына Қытай қазақтарын, олардың бәрі не? Өзімізде тұр. Бізде ар, ұят, сана жете болатын болса, біз керінше әлемді басқарайық. Біздің анау тұрған қосы, анау тұрған американдықтар осы жерде келіп жатар етті қазақтың үйренімін. Бұл қазақ елінде Меккеден де 2-3 есе зираттайтын орынға айналар еді да, бәрі келіп. Қазақ елінде бүкіл барлық байлық қазақ елінде болар еді да, бірақ біз оны өзімізге өзін, сол тұрған жаңа отырған зәурештің өзінде тұр. Барлық байлықтың бәрі өзі. Анау тұрған қанында тұрған қазына, оған енді қазір айтсаң, ал сен енді әуелі анау қалың киім ки, мәсі ки, орамал мойныңды ашпа, қолыңа білезік тақ, басына соның бәрі, сен дәретіңмен сонымен жүр, сен барлық соның қасіреттің қайғының бәрі сонда тұр десең, ол жоқ айтты, жоқ дейді мені бірден айтайын деп тұр да, менің жұмысым бар, мен оны істей алмаймын дейді. Ол істегеннің өзінде ол көшеге ғана сөйтіп шығаруы мүмкін да, ол үйінде жүргенде бәрі шешініп жүреді. Я болмаса сол көріну үшін істейді да, оның бәрі істей алмайды. Істей алмайтын болғаннан кейін сен айтқан сөзіңнің бәрін пәтуа жоқ. Міне мәселе сонда тұр да. Біз анау үйдің іргетасын қала десең, соны айтады, жоқ дейді, маған іргетасының керегі жоқ, мен осылай үйді сала салайыншы дейді да. Іргетасы жоқ үй бәрі құлайды ғой ол. Ертең жаңым, міне осында қазіргі біз түсіндіре алмай жатқан, сен әуелі сонан кейін сол жәуірешке, сен осында келіп жатыр. Ақтөбеден келіп жатыр сенің жерлестерің, бір жағынан бір жағынан мен құда болып келеді. Ана 33-ке келген бала мәңгіт бақпағанда бас демейді. Қарасаң керемет намаз оқиды, оның бәрін жауап береді, бұзықтық ештеме жоқ. Соған деп мен бірден таны бұнда тұрған мына тектілік нәрсе бар, соған рухты қуатшытпен ол неге? Кейін зерттеп қарасам, шешесі мықты екен да, қасиетті. Әкесінен айтып тырп еткізбейді екен, бала кезінен сондай деген. Әкесі тек табыстау біледі. Сосын айттым мен, бұл бала жазылады дедім. Ол неге? Мына шешесін табын. Сен аузыңа қан тас салып алсаң ба, егер де күйеуің айтатын болса, ана қанты қара десе, иә қара дейтін болсаң, балаң жазылады. Болмаса жазылмайды. Не? Өткен сен бүлдіргенсің деп. Бірақ оны түсіне ме? Ол түсінбейді. Ол өмір бойы әдетқан еркекке басына отырғызып алған ғой. Иә, ол еркек енді дұрыс қой, солай қып жатқанда ол еркекке де сол сынақ қой. Бірақ енді соны өзгерту адам қолында тұр ғой, әкше сенің қолында. Енді қазір мен өзім балдарым мінекей. Осындай қарасаң, мен балдарымда мендегі тұрған қасиет, мына тектілік балдарымда жоқ. Мен оны 40-тан кейін қарап отырсам, мен балдарымда жоқ. Соны неге жоқ деймін да, бұл неге жоқ деп. Сөйтсем, қарасам балдарың бәрі бұл нағашыларын тартып кеткен да. Олдың жақсы болуы нағашыдан деген бұл. Нағашынан тұрған сондай бір не тұрды, бірақ мендегі тұрған анау қазір жүрген жерін жапырып жүретін, міндетті түрде алда жүретін, алда жүру деген бір тұрған бір от жоқ та. Сосын ойна, бұл қаяқтан пайда болды? Сонда айналып тұрған кезде ол неге? Аналық қуат мен кенді қанша деген совет үкіметі кеңесінің анау әйтеуір бізде не болды, ұрыс келеді, қарасын, ана қой сен әкеңді қой, мен өзім деген деп, сол біз әйелді, мен ең мықты деген еркек, мен де әйелдің мойныма отырғызып алған екенмін да. Түсіндім, ол 40-тан кейін. Сосын тұрып айттым, балам айттым өзім. Балам дедім, шынында менің қателік кеткен екен. Әттің дедім, осы заманда мен сенің орында болатын болсам дедім, мына шешеңді Қызылорданың 40 градус ыстығында жазда тон кигізер едім дедім да. Тон кигізер едім дедім, ол қолымнан келетін еді деп. Сен анау келінді қарап отырсаң, мен әлі кезге дейін бала нешеге келді дедім да. Ой, 5-ші класс оқиды дейді да. Мен 5-ші класс оқитын болса, мен сол келіннің қолына әлі кезде неге шай ішпедім, соған сен ойландың ба десем, оны ойланып тұрған жоқ. Өйткені намыс жоқ қой енді. Сонда айттым әйеліне, қараса енді келінге, сен менің әкеме сен шай беруге әлі жарамай жүрсің деп түскеннен бері.
Бұл қазақта болмаған жағдай еді қой. Енді солсын мен қоз, келінім, әйелім, бұна туған туысқандарым мен қазір қарап отсаң, солардың үйіне мен нанау істеуге келмеймін. Бірақ олар мені кінәлайды. Біздің ағамыз жаман, біздің күйеуіміз жаман. Соны ол қазақта жоқ нәрсе. Мен сонда анау қуыс үйден қуыссымайды, мен егерден нанау істей алмайтынмын, тамақ істеймін, мен бұл жерде қалай өмір сүремін? Міне осы. Бұл кім? Бұл құтсынбе, бұл қоғам қасіретті. Алла тағала ертең әр бір еркекке менің жағдайымды берсін деймін да. Анау тамақтан оланатын мінекей. Сонда ғана біз түзелеміз. А қазір біз оудың сол арамның ортасында әйелдеріміз кәрім бәрін салып беріп отыр, төсектен жаласын ұғын беріп отыр. Біз соның ортасында отырып өзіміз тек қазақ боламыз дейміз да. Біз өзіміз ойлап атқан жоқпыз. Құранда тұр ғой. Сендер өзгені ойлап, өздеріңді ойламайсыңдар ма дейді. Міне. Мысалы сен де өзіңді ойлап жүрген жоқ. Сен егер де өзіңді түземей, сен ана балаң текті болады деп ешқашан. Ертең осы біраз уақыт өтеді, сол кезде түсінесің. Балдарың ер жеткен кезде. Әттең-ай мына мен жіберіп алдым деп. Қазір сондай әрбір осы қазақ елкенің басында бар. Көбісі бірақ мәңгүттен өмін. Соған маған қалды 10 мың еркек бар деді. Сондай намысы бар деді да. Ары бар. Осы қоғам үшін, осы болашақ үшін ойланылатын онам сонан 100 мың еркек пайда болады. Сонымен ғана қазақ қойды. Бізде ар намыс жетілмей, бұл ешқашанда мынандай жағдайды біз тоқтата алмаймыз. 100 жерден мүлкін бел қандай төбеңнен алтынды құйып қоя бер, бәрі біз онда ұлт болып қалыптасып, біз тамырын терең мәңгілік ел боламыз деген бәрі ақмақтық та. Соның бәрі неден тұр? Қазір біздің әйелдерімізде тұр. Әйелдерімізде сол еркектеріне өзіндік дәрежеден әйелді қуат беретін бірде 625-тік әйел қазір қазақ халқында жоқ. Мінекей. Соны дәлдейтін мінекей. Бізде сондайтын соны құралды ойлап шығаратын онда бізде қазақ халқында ғалым да жоқ. Мінекей. Физиктер жоқ осында. Бізде ақпараттың бәрі бар, бірақ өзімізде ештеме жоқ. Соны біз дәлдей отырмыз. Сөз жүзінде қалып отыр да. Іс жүзінде, амал жүзінде осы жеті атаның кім жалған тұрғанда біз неге өзінен тексермейміз? Оның алақанында жазылып тұр ғой. Алақанда жазылып тұр. Соны құл Алла тағала көрсетер еді ғой. Қазаққа көрсетер еді ғой. Бірақ біз соны сен ғылымды десең, қайта бір-біріміздің жағамыздан тартып, бәрін сатып алып, профессор, академик бәрі көп, біз осындай жағдайға жетеміз деп, осының бәрін біз қасіретті, мінекей қасиет деген ұстанбасаң қасіретке айналады деген, қазір біз қасиетіміздің бәрі білімге айналды, біз қасіретке ұшыраған Алланың қарғысын өзің білме, білгенін тілін алма деген сонда қарғысқа лайық болып осындай жағдайда біз жетіп отырмыз. Бірақ бұдан Құдай бізді шығарады. Құдай қалай шығарады мінекей? Құдай қырат осыны әркімге қазір осының белгісін беріп отыр. Анау тұрған жаңа зәуреге осындай ойлантып отыр ма? Ол енді соған бір қадам бер, ізден деген. Бірақ енді ізден үшін не істеу керек оны? Әуелі шариғаттан бастау керек адамдықтан. Оған қазір шариғатты айтсаң, жоқ, сен маған ананың бірден тез жазылып кететін нәрсені тауып бер дейді да. Шамалы жүреді да жазылып кетеді да тастап кетеді мінекей.